қорқыныш пен үміт 1991 жылы Қазақстандағы көрініс осы. 70 жылдай Ленин, Сталин, Горбачевтардың қол астында, оған дейін патша билігіне бағынышты болған еліміз жаңа дәуірге аяқ басты. Маңызды кезеңде халықты жетелеп, мықты мемлекет құратын батыл көреген көшбасшы сұңғыла саясаткер керек еді. Билікке дәл осындай лайықты тұлға келді де. Еңбек жолы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік жұмыстан емес металлург болып бастады. Сондықтан қарапайым халықтың ашы зарын естіді, мұңын түсінді, проблемаларынан хабардар болды. Ал 69-шы жылы саясатқа араласып, жұртшылықтың көкейінде жүрген мәселелерді ашық айтты. Оны шешуге кірісті. Әрбір лауазымда ол ел үшін, жер мен тұрғындар үшін аянбай тер төкті. Жылы Қазақстан өзге елдерге пайдалы қазбаларымен дамыған өнеркәсібімен емес ядролық державалардың бірі ретінде танылды. Атом қаруы бойынша дүние жүзінде 4-ші орында тұрған мемлекет біз едік. Кеуде қағарлық жетістік емес, ұлан қайыр атырап сынақ алаңына айналып, халқымызға тек қайғы қасірет әкелді. Сондықтан 1991-дің 28-ші тамызында тұңғыш президент полигонды жабу туралы жарлық шығарды. Бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекет басшылығын қолға алғаннан кейінгі ел тарихындағы ең елеулі маңызды оқиғалардың бірі болды. Қазақстан сіздің президент лауазымына сайлануыңыздан бастап, бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтауға, ядролық қаруды таратпауға, превентивті дипломатияның және терроризмге қарсы іс-қимылдарға қатысты Біріккен ұлттар ұйымының құндылықтарын қорғау және ілгерілету ісінде маңызды рөл атқаруда. Орнықты даму мақсаттарының жақтаушысы ретінде Қазақстанның рөлін жоғары бағалаймын. Нұрсұлтан Назарбаев президент лауазымына 1990 жылдың сәуірінде тағайындалды. Шешімді Қазақ ССР жоғарғы кеңесі қабылдады. Ал тәуелсіздік алғаннан кейін елбасы 90-ның бірі жалпы халықтық сайлау өткізетіндігін жариялады. Қасиетті үш қоңыр жерінде туылып, қарапайым халық арасынан шыққан тұлғаға сол қарапайым халықтың дауысы саясатта ұстанған бағытына деген сенімі қажет еді. Қазақстандықтар тұңғыш президентті қолдады. Көп ұлтты республикамыздың халқына халықсыз қызмет етуге, Қазақ Республикасы Конституциясын қатаң сақтауға, азаматтардың құқылары менен бостандықтарына кепілдік беруге, өзіме жүктелген Қазақ Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Основные три задачи. Нұрсұлтан Назарбаев президент болып сайланғанда, оның алдында үш бірдей мақсат тұрды. Біріншісі – тәуелсіздікті нығайту, екіншісі – экономиканы дамыту және саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету, үшіншісі – этносаралық келісімді сақтау. Бүгінде артта қалған 30 жылды саралайтын болсақ, міндеттердің барлығын елбасы орындады деп толық сеніммен айталамыз. Үш негізгі фактор. Қазақстанның әлем картасында өзіндік орнын алуы, төрт құбыласы тең мемлекет ретінде танылуы, дәл осы үшеуіне байланысты еді. Кеңес үкіметі кезіндегі ел экономикасы мығым болды, бірақ одақпен бірге қалыптасқан жүйе де құлдырады. Өзге республикалармен ондаған жылдар бойы орнатқан байланыстар үзілді. Қазақстан өзінің проблемаларымен өзі жалғыз қалды. Даже для того, чтобы национальную валюту ввести, Международный валютный фонд мне говорит, 400 миллионов долларов у вас есть, чтобы национальную валюту внедрить? Нету. Займите. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанды ең қиын кезеңде басқарды. Қазына бос, кәсіпорындар жаппай жұмысын тоқтатып жатыр. Адамдар екі қолға бір күрек таба алмай әлек. Еңбек ететін жандардың өзі жалақысын жарты жылдап күтуде. Себебі айлық пен зейнетақыны төлейтін қаржы мүлдем жоқ. Оны азық-түлікпен беретін кезде жетті. Ақшасы болғандардың өздері қаражатта ешқайда жұмсай алмады. Дүкендердегі сөрелер тып-типыл, барлығы дефицит. Шайдың тапшылығынан халық шөп жинап қайнатты, көмір мен отынның тапшылығынан қи кептіріп қысқа дайындалды. Көз алдымызға елестетудің өзі қиын. Елдегі бұл көрініс бірнеше жылға созылды. Қазақстан мемлекет ретінде қалыптаса ма, жоқ па? Сол кездегі басты сұрақ осында еді. Оның жауабын елбасы өте жақсы білді. Сондықтан ұлт көшбасшысы шашылған шының сынықтарын біртіндеп жинап, бүтіндеуге кірісті. Ол әлемнің тарихын, әлемнің экономика саласындағы жетістіктерін зерттеді. Сөйтті де осы
әлемде дамыған мемлекеттердің екі моделі бар екеніне аңғарып, оның ішінде ағылшын американдық өзінің аты да тағылып тұр. Сол модельдің, бұл модельдің бір негізінен либералдық бағыттағы модель, бұнда мемлекет экономикалық процестерге тікелей қатыспайды. Англия мен Америкада соғыс болған жоқ. Сондықтан да олардың дамуы ертеден келе жатқан нақты капиталы бар. Ал екінші үлгі герман-жапондық шығу тарихы 20-шы ғасырдың орта тұсына келеді. Қос одақтас мемлекет екінші дүниежүзілік соғыста ойсырай жеңілді. Елдердің тас-талқаны шығып, қарызға белшесінен батты. Бірақ дамыған республикалардың қатарына тез оралды, терезені теңестірді. Сондықтан да дәл осы модель біз үшін тиімді еді. Тәуелсіздігін енді алған Қазақстан 45-ші жылғы Жапония мен Германиясында тығырықтан шықты. Ол үшін елбасы барлық күшін құрдымға кеткен экономиканы көтеруге өркендетуге жұмсады. Тот комплекс мер. Елбасының төрағалығымен үкіметтің қолға алған әрбір іс-шарасы өз нәтижесін берді. Индустриалды инновация, пайдалы қазбаларды игеру бағдарламалары іске қосылды. Біз жекеменшік институтын заңды түрде бекіттік. Кіші және орта бизнеске қолдау көрсеттік. Осындай кешенді жұмыстың арқасында сол уақыттағы дағдарыстан шығып, экономиканы дамудың даңғыл жолына түсірдік. Экономика, білім, медицина мен мәдениет салаларын дамытуға күш салып жатқанда, посткеңестік мемлекеттердің бір қатарында ауызбіршілік жоғала бастады. Себебі одақ ыдырағаннан кейін бөлек шыққан республикалардың барлығы көп ұлтты еді. Қазақстанда дәл сол уақытта 130-дан аса этнос өкілі тұрып жатты. Сондықтан отандастардың бірлігі, татулығы мен достығы күн тәртібіне шығарылды. Нұрсұлтан Назарбаев ұлттарды бөліп жармады, барлығын бір халықтай көрді. Себеп ол бала кезінен орыс, украин балқарлардың арасында өскен. Соңғыларын депортация кезінде өздерінің шаңырақтарына паналатыпты. Әкесі Әбіш күштеп қоныс аударылған жанұяның отағасына жұмыс тауып, аяққа тұруға, қатарға қосылуға көмек көрсеткен. Елбасының бойындағы қазақтың мейірімділігі, жанашырлығы мен қонақжайлылығы Қазақстан халқы ассамблеясын құруға жетеледі. Алғаш рет бұл идеяны ұлт көшбасшысы 1992 жылы халықтар форумы айтты. Араға 3 жыл салып бастамасын жүзеге асырды. Ол расында да тарихи оқиға деп айтуға болады. Соның арқасында біздің елімізде, жерімізде міне 25 жылдай этносаралық келісім, этносаралық бірлік өте жақсы дамып жатыр. Ең басты мынау тарихи құқықтық оқиға ол 21 мамыр 2007 жылы Қазақстан халқы ассамблеясына 9 депутатты мәжіліс парламентіне сайлау деген ойды біздің тұңғыш президент қолдады. Қазақстан халқы ассамблеясы президент жанындағы консультативті кеңесші орган ретінде құрылды. Институт әр ұлттың құндылықтарын сақтап қалуға, ана тілдерін үйреніп, салт-дәстүрлерін дәріптеуге жағдай жасады. Ұйым өз нәтижелілігін дәлелдеді. Елбасы 2008 жылы Қазақстан халқы ассамблеясы туралы заң қабылдады. Бұл өзге елдерде баламасы жоқ конституциялық статус алған орган болып танылды. Ассамблея құрылғаннан күннен бастап еліміздегі мызғымас бірліктің ұйытқысы, сарқылмас берекенің бастауы болып келеді. Көп етмісті еліміздің басын біріктіретін, әр ғайсының пікірін тыңдайтын үлкен мінде болып саналады. Бүгінде құрылым еліміздегі татулық пен тұрақтылықтың ең басты кепілі болып саналады. Биыл ұйымның құрылғанына 25 жыл толып отыр. Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, құрылым ширек ғасыр бойы еліміздің түкпір-түкпірінде этностар арасындағы татулық пен бірлікті сақтауға үлесін қосып, аянбай еңбек етіп келеді. Қазіргі уақытта біз елбасы және Қазақстан халқы ассамблеясы дегенде расында да рухани жаңғыру мәселесін көтереміз. Неге? Ұрпақты тәрбиелеу үшін. Сондықтан елбасымыз айтқандай, ұрпақ тәрбиесі ұлт болашағының кепілі. Қазақи тәрбиеміз ата-бабадан мирас болып қалған әдет-ғұрпымыз, әдебиетіміз бен өнеріміз. Өкінішке қарай заман ағымына байланысты күйбең тіршілікпен жүріп, өзіміздің ұлттық кодымызды ұмытып барамыз. Ол шындық. Ал тарихсыз болашақ жоқ, тарихсыз тіл мен діл салт-дәстүрсіз халық та жоқ. Міне 2017 жылы жарық көрген елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы 21-ші ғасырдағы Қазақстан мәдениетін өткенді еске алуға, қанға сіңген асыл қасиеттерімізді дәріптеуге, үйретуге жетелейді. Ақындар айтысы соңғы 4 жыл қатарында республикалық деңгейде өтуі осы рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының аясында болды. Бұл айтыс арқылы біз қазақтың ұмыт болып баратқан дүниелері жырланды. Сонымен бірге бұл теріскей атырабы топырағы
сан мыңдаған тұлғалардың кіндік қаны тамған мекен ғой. Мысалы, салсерлердің серкесі сегіз сері бабамыздың 200 жылдығына орайластырылып, республикалық ақындар айтысын өткіздік. Біздің өзіміздің төл тумамыз Ерік Асқаровтың 60 жылдығына марқұм ретро айтыс жасау. Бұл деген осы да рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының аясында болды. Рухани жаңғыру бағдарламасы іске қосылғалы міне 3 жыл болды. Мақаланың аясында атқарылған шаруа ауыз толтырып айтарлықтай. Әр өңір мен ауданда, елді мекенде ұлттық кодты жаңғыртуға арналған жобалар жүзеге асырылды. Әлі де асырылып жатыр. Өткен жылы осы облысымыз бойынша ұмыт болған салт дәстүрлерімізді дәріптеу үшін үлкен деректі фильм жасадық. Бүкіл аудандарды аралап жүріп, мысалы, қазір жастардың көбі білмейді, мысалы, бастаңғы деген болған кезінде. Сонымен бірге жиеннің нағашылауы, міне осы қатарлы ұмыт болып бара жатқан дүниені біз мына облыстық телеарнамен келісе отырып, мәдениет басқармасының қолдауымен бүкіл аудандарды 10 күн аралап, арнайы деректі фильм түсіріп, біздің облыстық телеарна арқылы айына 2-3 рет соны көрсеттік. Алтайдан Атырауға, Арқадан Алатауға дейін созылған ұланғайыр даланың қасиетті орындары да зерттелді. Олардың барлығы Қазақстанның киелі жерлер картасына енгізілді. Латын қарпіне көшу үрдісі бастау алды. Тың графиканы меңгеру болашақта әлемдік жетістіктерге жол ашуға мүмкіндік туғызбақ. Елбасымыз өзі басқарған республиканың қамы мен мүддесін ғана емес, бүкіл адамзаттың әл ауқаты мен қауіпсіздігіне алаңдайтын, көмек қолын созуды қалайтын, қиындыққа тап болған мемлекеттерді дамытуды ойлайтын көреген саясаткер. Нұрсұлтан Назарбаев бейбітшілік, достық пен татулықты қолдады. Тұңғыш президент талай мәрте алыс жақын шетелдер арасында орын алған кикілжіңдерді шешуге араласып, бітімгершілік миссиясын жүзеге асырды. Нұрсұлтан Әбішұлы саясатта көптен кеңес дәуірінен келе жатқан тұлға. Мені қатты таңғалдыратыны, оның заман тынысын тап басып танитыны. Бұл қасиет, бүгінгі әлемді дөп басып сезіне алатын қасиет оған қайдан дарыған. Қазақстан үшін Нұрсұлтан Назарбаев тарихи бірегей тұлға. Өйткені осы уақытқа дейін қазақтарда қазіргі мемлекеттік құрылымы бар мемлекет болмады. Ол тек қана Қазақстанның тұңғыш президенті ғана емес. Ол қазақ елін, қазақстандық мемлекеттілікті құрушы. Оның бірегей тарихи рөлінің маңызы да осында. Абылайдың осы басқару жүйесін қарап зерттеп, одан кейін Ресейдің патшасы Петрдің басқару жүйесін қарап, сөйтіп отырсақ та, мысалы, Ресейде негізінен мемлекетке қызмет етті Петр бірінші. Жалпы мемлекетке, сосын үстем табы өкілдеріне деп айтамыз. Ал біздің елбасының жаңағы моделі, бұл түгел халқымыздың гүлденуіне бағытталған, мемлекеттің міндетін соған бағыттаған болып саналады. Тұңғыш президенттің 30 жыл ішінде атқарған қажырлы еңбегі толығымен ақталды. Халықтың әл ауқатын көтеруге бағытталған барлық экономикалық әлеуметтік реформалар өз жемісін әкелді. Нұрсұлтан Назарбаевтың стратегиялық бастамаларын біліктілігі мен білгірлігін әлем саясаткерлері мойындап, Қазақстан жолы мен Назарбаев моделі деп аталып кеткен ел дамуына жоғары бағаларын берді. Қазір әлемде 5-6 ірі және өте ықпалды саясаткер бар. Солардың бірі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мен оған толық сенемін және оның Қазақстанда жүзеге асырып жатқан бастамаларымен келісемін. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаев сол баяғы қарапайымдылығын жоғалтқан жоқ. Адамгершілік қасиетті ол әрдайым бірінші орынға қойды. Жаны жайсаң адамдарды құрметтеді, өзі де сондай тұлға болып қала берді дейді Армия Әбілқайыров. Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы, елбасымен 70-ші жылдардан жақсы таныс. Когда 50-летие Целины последнее проводили, конгресс холле, мы сидели на балконе, и он вышел, увидел меня, вот меня, мы обнялись, и 29 человек за ним, раз он обнял, все должны обниматься. И вот 20 человек я, 29 человек я обнимал.
2019 жылдың 18 наурызында елбасы отставкаға кетті, бірақ Нұрсұлтан Назарбаев әрдайым халқымен бірге. Тұңғыш президент бүгінде қауіпсіздік кеңесіне, Қазақстан халқы ассамблеясына және Нұр Отанға төрағалық етуде. Соңғы бір жыл ішінде орын алған қиын қыстау кезеңде де Нұрсұлтан Назарбаев отандастарының жанынан табылып, көмек қолын созды. Мемлекетімізді коронавирус жайлап, карантин жарияланғанда ол «Біргеміз» акциясын жариялап, жұртшылықты қанатының астына алды. Осы акция аясында біз екі ай ішінде Жасотан жастар қанаты, Нұр Отан партиясын, біздің партиямыздан бөлік басқа да адамдар оны осы акцияны қолдап, облысымызда 3000-ға жуық жаңағы отбасыларға жаңағы айтамыз, кәрзеңкелермен көмек берген болатын. Одан бөлік елбасымыздың осы жаңағы жариялаған «Біргеміз» фонды, оның арқасында біздің жерлестеріміз, солтүстік қазақстан облысының жерлестері 50 000 теңге көлемінде қаржылай көмек алды. Ол да осы елбасымыздың ұйымдастыруының арқасында, елбасымыздың осы жанашырлығы арқасында осындай көмек беріліп жатыр. Егемендігімізге қол жеткізгенде бірқатар мемлекет бізге күмәнмен қарады. Көп ұзамай ыдырап кетеді деп болжады. Экономиканы тығырықтан шығарып, халықты біріктіре алмайды деп ойлады. Бірақ теориялары расталмады. 29 жыл болды. Тәуелсіз Қазақстан ұғымына құлағымыз әбден үйренді. Отанымызды әлем таныды, дүние жүзі мойындады. Бұл жолда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өлшеусіз еңбектенді. Ол ата-бабамыздың асқақ арманын қазіргі ұрпақ үшін шынайы етті. Тарихи тұлға басқарған егеменді еліміз жасай берсін.